Бұл бай қуатты өмір сүруге арналған жаңа бағдарлама. Бұл аффирмациялардың көп мәрте қайталануы нейронды құрылымдарды белсенділендіреді және сіздің түп санаңызға табысты бағдарлайды. Бұл формулалардың сіздің түп санаңызға кіріп, оның бөлігіне айналуы үшін оларды күні бойы бірнеше рет тыңдап отыру керек. Өзіңізді сол нәрсе өміріңізде орын алғандай елестетіңіз. Сіз қазір сол шындықта өмір сүріп жатырсыз. Сананы сол жағдайды қабылдауға бағыттаңыз. Бірақ неге көп адамдар ақша жетіспеушілігіне шағымданады? Оның басты себебі ақшамен байланысты қате ойлау және санамызға терең сіңіп, тіпті түп санаға дейін тамыр жайған шектеуші сенімдер. Ал түп сана біздің өміріміз бен оның барлық оқиғаларын басқарады. Біз ақшалай ағымды және молшылықты өзіміздің бейсаналық көзқарасымызбен бөгейміз. Тыңдау кезінде ашулану немесе ыңғайсыздық сезімі әдетте бәрін бақылауда ұстауға тырысатын және транс күйге бейсаналық түрде қарсыласатын адамдарда пайда болады. Егер сізде осындай сезімдер пайда болса, тыңдауды жалғастыра беріңіз. Барынша босаңсып, қабылдаңыз. Тыңдау жылдамдығын өзгертпеңіз. Фразаларды қайталап үлгермесеңіз де, жай ғана оларды ішкі тыныштықпен қабылдаңыз. Уақыт өте келе, бұл аффирмациялар санаңызда өздігінен қайталанып, сіздің шынайы өміріңіздің бір бөлігіне айналады. Ал бастайық. Аллахтың қалауымен ақша менің өміріме жеңіл әрі еркін енеді. Байлық менің ішкі сенімділігімнің көрінісі. Ақша көп болған сайын өзімді еркін, тыныш әрі қауіпсіз сезінемін. Ақша менің өміріме жеңілдік пен тұрақтылық алып келеді. Әрбір келген теңге жан дүниемді тыныштыққа бөлейді. Қаржылық еркіндік бұл менің табиғи жағдайым. Ол маған таңдау мүмкіндігін, жайлылық пен қуаныш сыйлайды. Ақша маған қуаныш пен жеңіл әрі еркін келеді. Бұл ағын мені шабыттандырып, әр таңды сеніммен қарсы алуға себеп болады.